Санның дәрежесі тақырыбындағы видео сабағымды бастайын. Бірнеше бірдей көбейткіштердің көбейтіндісін дәреже деп аталатын өрнек түрінде жазуға болады. Әр қайсысы аға тең. N көбейткіштің көбейтіндісін А санының натурал көрсеткішті N дәрежесі деп атайды. Мысалы, А-ның N дәрежесі дегеніміз, А-ны өзіне өзін N рет көбейт деген сөз. Мұндағы А-N өрнегі дәреже деп аталады. A дәреженің негізі N дәреже көрсеткіші. A N өрнегінің оқылуы A-ның N дәрежесі, иә? Дәрежедегі қайталанатын көбейткіш дәреженің негізі деп аталады. Мына қайталанатын көбейткіш дәреженің негізі деп аталады. Ал көбейтіндіде неше бірдей көбейткіштің бар екенін көрсететін сан дәреженің көрсеткіші деп аталады. Мысалы, A N рет қайталанып тұрса, ол N дәрежесі алым жоғары жағына көрсетеді. Бұл дәреженің көрсеткіші деп аталады. Дәрежелеу нәтижесін дәреженің мәні деп атайды. Иә? Бұнда мысалы айт, енді мысал көрейік, жаңа 3 мысалы 3-тің 5 дәрежесі өрнегі дәреже деп аталады. Дәреже көрсеткіші бұнда 5, дәреженің негізі 3, 243 деп отырғанымыз дәреженің мәні. Түсіндіңіздер деп ойлаймын, иә? Қазір тағы да есептер шығарамыз. Оқылуы 3-тің 5-інші дәрежесі 243-ке тең. Санның дәрежесінің мәнін табу көбейту амалы арқылы орындалады. Жаңа айттық қой, мысалы, 3-тің 5 дәрежесі ол 3-тің өзін-өзі қанша рет көбейтілгенін білдіреді, мына 5. Ал мына көбейтіліп тұрған сандар ол дәреженің негізі. Мынау дәреженің мәні, иә? Санның екінші дәрежесін сол санның квадраты деп те атайды, білеміз, иә? Мысалы, 7-нің 2 дәрежесі ол 7-нің 2-ші дәрежесі немесе 7-нің квадраты деп оқылады. Санның 3-ші дәрежесін сол санның кубы деп атайды. Немесе 4-тің 3-ші дәрежесі деп атайды. Кез келген санның 1-ші дәрежесі сол санның өзіне тең, яғни ол өзін-өзін бір рет көбейтсе, ол өзі ғана жазылып тұр, иә? А 1-дер. 10, 100, 1000, 10000 разряд бірліктерін 10 санының дәрежесі түрінде жазуға болады. Көрейік. Мысалы, 10 10-ның 1 дәрежесі. 100 дегеніміз 10 көбейту 10, яғни 10-ның 2 дәрежесі, немесе 10-ның квадраты дедік, иә? 1000 дегеніміз 10-ның 3 дәрежесі, немесе 10-ды өзіне өзін 3 рет көбейту. 10000 10-ды өзіне өзін 4 рет көбейту. Иә? Келесі, разряд бірліктерін дәреже түрінде жазғандар, разряд бірлігінде неше нөл болса, 10 санының дәреже көрсеткіші сонша бірлікке тең болады. Неше нөл болса, 10-ның дәреже көрсеткіші сонша бірлікке тең болады. Мысалы, жарықтың таралу жылдамдығы секундына 300 миллион метр дегенде, 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесіндегі метр секунд түрінде жазуға болады екен. Егер 294 бөлінген 7-нің квадраты өрнегіндегі дәрежені 7 көбейту 7 көбейтіндісімен алмастырсақ, оны жақшаға алып, мына түрде жазады екенбіз. Яғни дәреже амалын орындаған кезде, мына өрнектің ішінде тұрған кезде, бір математикалық өрнектің ішінде тұрғанда, ол дәрежені бірінші орында болады екенбіз көбейту арқылы. Санды дәрежелеу үшін санды дәрежелеу үшінші басқыш амал дейді. Келесі анықтама: жақшасыз жазылған санды өрнектің құрамында санның дәрежесі болса, онда дәрежеге шығаруды басқа амалдардан бұрын орындау керек. Жақшасыз жазылған санды өрнектің құрамында, мысалы, мында көрсетілген, жақшасыз жазылған санды өрнектің құрамында санның дәрежесі болса, онда дәрежеге шығаруды басқа амалдардан бұрын, яғни мысалы, дәреже бірінші басқа амалдардан бұрын орындалады. Дәрежені ары қарай түсінікті деп ойлаймын. Егер көбейткіштер арасында бірдей әріп көбейткіштер бар болса, оларды дәреже түрінде жазып ықшамдауға болады. Мысалы, қараңыздар, 7 көбейтілген А, көбейтілген 8, көбейтілген А болса, 7 мен 8-ді ауыстырмалы қасиет бойынша әріптерді бірдей көбейтіп жазып, дәрежеге шығарып ықшамдап жазуға болады. А, мысалы, мына жерде 5 рет тұрса, оны А-ның 5 дәрежесі деп қысқартып ықшамдау деген сол ғой. Ықшамдап жазуға болады. Сонымен кеттік, ары қарай есептер шығарайық. Көбейтіндіні дәреже түрінде жазыңдар дейді. Бірінші есеп, 4 өзіне өзін 2 рет көбейтіліп жатыр. 4 көбейту 4 тең, ол
4-тің 2 дәрежесін білдіреді. Иә, қалғанын өздеріңіз шығарыңыздар. Мысалы, мен мында біреуін көрсете салайын тағы да. Мынау 9 неше рет көбейтіліп отыр? Ол 9-тың 5 дәрежесі. Сол сияқты қалғаны сіздерге қалсын. Қиын емес, иә. Дәрежені көбейтінді түрінде жазыңдар дейді керісінше, иә. Дәрежені көбейтінді түрінде жазыңдар. Мысалы, 3-тің ата түсіне ауыстырайын. 3-тің 6 дәрежесі неге тең? Дәреже түрінде жазсақ, мынау 6 дәреже қанша рет көбейтілгенін білдіреді. 3 көбейту 3 көбейту 3 көбейту 3 көбейту 3 көбейту 3 е 6 рет дәреже көбейтінді түрінде жаздық. Қалғаны сіздерге. Дәреженің мәнін табыңдар. Дәреженің мәнін қалай табамыз, иә? Мында мысалы бірінші есепке қарайық. 2-нің 4 дәрежесі дейді. Бұл 2-нің 4 дәрежесі қанша? Өзіне-өзін 2 рет 2-ні өзіне-өзін 4 рет көбейтеміз. Сонда бізде қанша шығады? Номен 4, 8, 16. Иә, дәреженің мәні осы. Тағы біреуін қарайық. 8-ші есеп. 50-дің 2 дәрежесі. 50-дің 2 дәрежесі 50-ді өзіне-өзін 2 рет көбейтеміз. 50-ді өзіне-өзін 2 рет көбейтсек 2500, иә. Сол сияқты мына біреуін қарай салайық тағы. 5-ші есепті қарайық. 10-ның 6 дәрежесі. Ол өзіне өзін 10 өзіне өзін 6 рет көбейтіледі. 4-ші, 5-ші, 6-ншы. Сонда бұл 1 миллионға тең. Иә? Немесе мында төте жазуға да болады. Мен сіздерге ашып көрсеткен түрім. Ал былай бізге не деді 10-ның 6 дәрежесі мында 6 деген 10-дық жүздік бірліктер ол қанша 0 бар екенін білдіреді сонда біз 6 0 жазып саламыз ал 6 0 жаз деген ол 1 миллион деген сөз 0 6 0 жазамыз 10-ның 6 дәрежесі 1 миллионға тең деген сөз қалғаны сіздерге разрядтық бірліктерді негізі 10 саны болатын дәреже түрінде жазыңдар мысалы бірінші есеп 10 мынау 100 000 деп тұр иә бұл 10-ның қанша 0 бар мына жерде соны дәрежеге шығара саламын бізде 5 0 бар бұл 10-ның 5 дәрежесі екінші есепте так қалғаны сіздерге мында 10 жазамын қанша 0 бар 6 0 бар ол 10-ның 6 дәрежесі қалғаны сіздерге Өрнектің мәнін табыңдар дейді. 6 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі. 6 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі дегеніміз 2 0 бар, ол 100. 6-ны 100-ге көбейтсек, 6 100. Так, 3-ші есепке кетейін сразу. Мынау сіздерге. 9 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі дегеніміз, ол 6 0 бар сан, ол бізде 1 миллион, иә. 1 миллион. 9-ды 1 миллионға көбейтсек, 9 миллион. Қалғаны сіздерге кестені дәптерге көшіріп оны толтырыңдар кестені дәптерге көшіріп оны толтырыңдар иә мен сіздерге қазір бір екеуін толтырып көрсетейін мысалы мынау әніміз 5-ке тең мында 2-ші дәреже мына кестені қалай толтырамын ең оңайынан бастайын иә бірінші мынау ән 2-ге тең мында ннің 2 дәрежесі n тең біріншісінде 2-ге тең. Онда n-ның квадраты деген ол 2-нің квадраты деген сөз. Бұл неге тең? 2-ні өзіне өзін 2 рет көбейткенде 4 шығады. Сонда бізде мында 4 екен. Мында n-ның 3 дәрежесі тұр. Онда 2-нің 3 дәрежесі деген сөз. Ол 2-ні өзіне өзін 3 рет көбейт. Сонда бізде 8. Мында енді бірден төте қойып есептей бересіз. 3-тің 2 дәрежесі. 3-ті өзіне өзін 2 рет көбейт, ол 9. 3-тің 3 дәрежесі ол 3-ті өзіне өзін 3 рет көбейт, ол 27. Иә? Мына жаққа бірден барайын. Мына жерде мысалы. Мында ма? Так, 8-дің 2 дәрежесі ол 64. 8-ді өзіне өзін, яғни 2 рет көбейт деген сөз ғой. 8-дің 3 дәрежесі ол өзіне өзін 3 рет көбейтсек 64-ті 8-ге көбейтсек қанша? Так, 480 4 8 32 сонда бізде 512.
Осы қалған сіздер шығарасыздар, осыған қарап міндетті түрде жасаңыз, шығарыңыз. Жаттығу керек, бастысы жаттығу, дағды қалыптастыру керек. Осы есепті шығарған кезде біздің балалар осындай бір қарапайым есептен тұрып қалады. Осыны бір автоматизацияға жеткізсеңіздер, жалпы осы видео сабақты сол үшін де жазып жатырмын. Одан кейін осы есепке сұрақтар бар, жауап беріп кетесіздер. Мысалы, қай санның квадраты 16-ға тең? Ол 4-тікке, мында 16 шығады тұр. Қай сан 64-ке тең? Қай санның квадраты 64-ке тең? Ол бізде міне 8-ге мына жерде. Келесі, қай санның квадраты 49-ға тең? Ол 7-нікі, мында 49 шығар еді. Мында қай санның квадраты 100-ге тең? Ол мында шығатын еді. Сол сияқты мына сұрақтарға жауап беріп кетесіз. Осы кестені толтырғаннан кейін. Келесі есепке кеттік. Салыстырындар дейді. Бірінші есепте салыстырындар. Яғни ол үшін не істеу керек? Амалдарды орындау керек. Дәреже болса дәрежелеп аламыз. Көбейтіп атса көбейтіндіні табамыз. 3-тің 2 дәрежесі бізде неге 9-ға тең? А мына жақта 3 көбейтілген 2 тең 6. Сонда бізде 9 үлкен 6-дан сонда бізде мынау мындай амал. Тағы да мында біреуін көрсете салайық. 6-шы есеп, иә? Екеуінде де дәреже 5-тің 2 дәрежесі және 2-нің 5 дәрежесі керісінше. 5-тің 2 дәрежесі дегеніміз қанша болады? Ол 5 көбейту 5 тең 25. Екінші 2-нің 5 дәрежесі дегеніміз мынау қате жазып қойдым. 5-тің 2 дәрежесі деп тұр, иә? 5 көбейту 2 емес, 5-тің 2 дәрежесі. Мынау 2-нің 5 дәрежесі. Ол 2-нің 5 дәрежесі деген өзіне өзін 2-ні 5 рет көбейтейік. Қанша болады? 4, 8, 16, 32. 32. Яғни қай жақ көп болды? Мына жақ 6-шы есепте 2-нің 5 дәрежесі көп. Осылай әрқайсын дәрежеге шығарып тауып есептейсіздер. Қалғаны өздеріңізге қалды. Есеп теңдір дейді, кеттік. Мен бір жұп есептерінен шығарайын. Жұп нөмірлі есептер, 5 көбейтілген 10-ның жақшаның сыртында 2 дәреже дейді. Яғни бірінші жақшаның іші бізде әрқашан жақшаның іші орындалады. Онда бізде жақшаның ішінен 50-дің квадраты. Ол 50 көбейтіп 50 деген сөз 2500. 4-ші есеп дәл осы екен, иә. Такс. Жұп есептің барлығы бірдей екен, онда мен 5-ші есепті шығарайын. 5-ші есепті 45 бөлінген 3-тің 4 6 8 дегенде бірінші жақшаның ішін орындап аламыз. Тура мына 2-ші есеп сияқты шығарылады. Иә? Мен 5-тен көрсетейін біреуін. 45 бөлінген 3-тің квадраты дейді. Онда біз дәрежені бірінші орында баламыз дедік, жақшаның ішіне алу арқылы. 3-тің 2 дәрежесі деген 3 көбейту 3. Ол 45 бөлінген 9. 45 9-ға бөлсек 5. Тағы бізде так қалғаны ұқсас. 5 пен 6-ны бірдей шығарасыздар. 5 пен 7-ні бірдей шығарасыздар. Мында 3-ті көрсете салайын. 3-ші есеп 7 көбейтілген 3 пен 1 ұқсас. 7 көбейтілген 2-нің 3 дәрежесі. 7 көбейтілген 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз 2-ні өзіне өзін 3 рет көбейтеміз. Бұдан 8 шығады. 7-8-іміз 56. Қалған есепті осыған қарап шығарасыздар. Балалар бақтан 64 алма терді. Олар терген алмаларын тең бөліп алды. Алма теруге неше бала барса, балалардың әрқайсысы сонша алма алды. Алма теруге неше бала барды? Балалардың әрқайсысы неше алмадан алды? Яғни бізде балалар саны да алма саны да тең 64. Онда 64 біз табуымыз керек. 64 қандай санның өзіне өзін көбейтіндісі ол? Ол бізде 8 бен 8-дің көбейтіндісі. Яғни 8 квадрат. Немесе бұдан сұраған сонда А жауап, А сұрағына жауап алма теруге неше бала барды? 8 бала барды.
Әр қайсы 8 алма. Е? Қанша бала барса, сонша алма алды. Келесі есепке кеттік. Бірдей көбейткіштерді дәреже түрінде жазып ықшамдаңдар. Вот міне, енді осыны көрсетуге тура келеді. Өйткені көп балалардың қателесетіні осы есептермен екінші, төртінші, екіншіден бірі көрсетейін, екінші есеп. 2 көбейту, 3 көбейту, 3 көбейту, 5. Мұнда 2 өзі ғана тұр. 3, 2 ретті ол ықшамдалған кезде 3-тің квадраты. Көбейтілген 5-тің кубы. Мұна шашырап атқанды біз жинақтап әкеп, мұна түрде ықшамдап жаздық. Яғни өрнекті ықшамдадық, бұл жеткілікті. Арғыдай мәні тап деп тұрған жоқ бізде. Үшінші есеп. X өзіне-өзі неше рет көбейтіліп отыр? 2 рет. Ол X-тің квадраты. Көбейтілген Y өзіне-өзі неше рет? 3 рет. 1, 2, 3. Яғни ол Y куб. Ықшамдалды, иә? Келесі 4-ші есеп. 3. 3 өзіне-өзі 2 рет көбейтіліп отыр? Ол 3-тің квадраты. Қосылған 5 өзіне өзін қанша рет? 3 рет. Ол 5-тің кубы. Қосылған 7 қанша рет? 2 рет. Яғни квадраты. 5-ші есепте. Мынадан да балалар шошқылады өзі. Түр ауысып кетті. Мынау не болып кетті? A плюс B көбейтілген A плюс B. Бұл не? Мынаны бір жақшаның ішіндегі бір өрнек деп қарастырамыз. A плюс B-ның квадраты деп жаза береміз. Мұнда да тура сол A минус B-ның квадраты болса ол, иә? Яғни A минус B неше рет көбейтіліп тұр өзіне өзін? 2 рет. Бұл A минус B-ның квадраты. Келесі есептерге кеттік. Қалған шықпаған тастап кеткен менде бірінші есеп қана, оны мынаған қарап шығара саласыз. Дәреженің негізін тауып, кестені толтырыңдар. Мынау дәреже көрсеткіші, мынау дәреженің мәні. Онда мынау не деген сұрақ қалай қоямыз? Мынау дәреже көрсеткіші. Онда негізі мында тұру керек. Қай санның 2 дәрежесі 16-ға тең? Қай санның 2 дәрежесі 16-ға тең? 4-тің, иә? Мынау дәрежесі болса 4-тің 2 дәрежесі 16-ға тең. Қай санның 2 дәрежесі, қай санның 4 дәрежесі 16-ға тең? Яғни ол 2-нің 4 дәрежесі. 81-ші 81. Қай санның 2 дәрежесі 81-ге? Ол 9-дың. 9-ның 2 дәрежесі 81-ге тең. Мынау 3-тің 4 дәрежесі 81-ге тең, яғни. 625. Бұл 25-тің 2 дәрежесі. 625 5-тің 4 дәрежесі. Негізі тауып кестені толтырыңдар деп. Иә? Бұнда енді сұрайтыны балалар көп сұрайды, ағай бұны қалай тез тауып алыңыз, иә? Бұнда қалай табуға болады, иә? Мынау енді қарайық. 4-тің 2 дәрежесі дедік мынан. Кішкене 2 дәрежені табу оңай, енді 4 дәреже бізде сәл қиындық тудырады, иә? Мында 4-тің 2 дәрежесі. Ал 4-тің өзі, иә? 4-тің өзі. 4-тің 2 дәрежесі деген қазір. 4 көбейту 4 деген сөз еді. 4 көбейту 4. Ал 4-тің өзі не деген сөз? 2 көбейту 2 деген сөз. Мына 4-ті жаздың ба? Енді мына 4-ті 10-та 2 көбейту 2 деп жазалым. Сонда бұл 2-нің 4 дәрежесі деген сөз. Яғни екеуінде бірдей негіздері. Түсіндіре алдым ба? Иә. Мұнда да барлығы солай, мұнда 9-ның ішінде 3 2 рет бар. Оны жаңағы мынаны қосып жазсақ 3-тің 4 дәрежесі екенін білуге болады. Осылай өздеріңіз көресіздер. Өрнек түрінде жазып, мәнін табыңдар. Бірінші есеп, 5 және 12 сандарының квадраттарын қосыңыз. Бірінші өрнек түрінде жазып алайық. 5 және 12 сандарының квадраттарының қосындысы. Квадраттарының қосындысы екен. Кешірім сұраймын. Квадраттарының қосындысы мынаның
квадраттап қосады екенбіз, иә. Яғни мына түрде жазылды. 5-тің квадраты бізде 25. 12-нің квадраты деген өзіне 12-ні өзіне өзін көбейтсек бізде 144 шығады. 144 пен 25-ті қоссақ 169, иә. Екінші есеп 16 және 11 сандарының квадраттарының айырмасы. Яғни бірінші квадраттап одан кейін азайтады екенбіз, иә. Ол 16 квадрат азайтылған 11-дің квадраты. Ары қарай өздеріңіз есептеп табыңыздар. Үшінші есеп 2 және 9 сандарының кубтарының қосындысы. Яғни бірінші кубтап қосатынбыз. 2 кубы қосылған 9-дың кубы. Бұл қаншаға тең? Төртінші есеп 10 және 3 сандарының кубтарының айырмасы. Бұнда да осы кубтарын 10-ның кубы азайтылған 3-тің кубы. Бұны да сіздерге қалдырамын. Есептеңіздер. Разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде берілген санды табыңдар. Иә, қалай табамыз? Үш көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі дегеніміз ол 100, иә. Үш көбейтілген 100, қосылған 7 көбейтілген 10 ол 70, қосылған 9 ол тең бізде қанша? 379. Мында 5 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі дегеніміз ол 1000. Ол 10-ның квадраты дегеніміз 100. Енді есептейтін болсақ, ары қарай есеп салайық, иә. 5423. Қалғаны сіздерге 10-ның 4 дәрежесі 10-ның, 10-ның 5 дәрежесі 100.000 екенін есімізде ұстаймыз, иә. Ары қарай өздеріңіз есептеңіздер. Мына есепке қарайық енді, иә. Райхан, Гүлназ, Назерке және Сымбат. Төрт адам. Төрт құрбы, бұлар достар. Олардың біреуі инженер, енді біреуі ақын, тігінші және дәрігер. Енді осыны мынандай кесте арқылы шешетін әдісті сіздерге үйретін келеді. Осындай есептер, яғни бұл тақырыптан тыс қайталау көк түспен берілген нөмірлі есептер. Онда бізде мында Райхан, иә. Мынау Гүлназ, Назерке және Сымбат, иә. Және олардың біреуі инженер, біреуі ақын, біреуі тігінші, біреуі дәрігер. Басқа түспен алайын енді. Енді мынаны қазір қарап отырыңыз. Дәрігер. Енді қараңыз. Ақын Райхан мен Сымбатқа арнап өлең жазды. Ақын Райхан мен Сымбатқа арнап өлең жазды. Райхан мен Сымбат ақын ба? Онда олардан Райхан мен Сымбаттан ақындықтан не істейміз? Қызыл түспен алайын. Яғни Райхан мен Сымбатқа арнап өлең жазса, ол Райхан мен Сымбат ақын бола алмайды, иә ол. Оларға минус қойып тастаймыз. Енді ақын және тігінші Гүлназ бен концертке барды. Ақын және тігінші, мына ақын мен тігінші Гүлназ бен концертке барды. Яғни Гүлназ ақын және тігінші емес деген сөз ғой. Онда ақын және тігінші емес. Сіз сұрадық. Гүлназ не дейді? Гүлназ мен концертке барды. Ақын мен тігінші. Енді қараңыз. Мынау ақын Назерке бізде ақын екен белгілі болды, көріңіздер. Үйткені не? Мына жер бос қалды, қалған үшеуі минус екеніне біз көзіміз жетті, иә. Минуста отырамыз, көрдіңіздер ғой. Қайсысы сәйкес келмей, соны минустаймыз. Сол кезде өзімен өзі Назеркеге плюс қалды. Назерке ақын екенін таптық. Онда Назерке ақын екенін тапсақ, бұл инженер емес, онда Назерке тігіншіден алып тастаймыз, дәрігерден алып тастаймыз, иә. Енді Райхан мен Гүлназ дәрігердің қабылдауында болды. Райхан мен Гүлназ дәрігердің қабылдауында болды. Онда Райхан дәрігер емес қой. Және Гүлназ да дәрігер емес деген сөз.
Мұны сызып тастадық, дәрігердің қабылдауында болса. Онда дәрігер мына жерде бос қалды, кімде? Сымбатта. Бұл сымбат дәрігер деген сөз. Бұған плюс қоямыз. Түсіндіңіздер, иә? Қайталап көріңіз асықпай. Енді кім ақын, кім инженер, кім дәрігер дейді. Енді бұнда қалай істейміз? Енді қараңыз. Енді мына бойынша қолаймыз. Біз былайына таптық қой. Енді былай қарайық. Гүлназға не? Ақын емес, тігінші емес, дәрігер емес, Гүлназға не қалды? Инженерлік қалды. Бұған плюс қоямыз. Одан кейін не қалды бізде? Райхан мен такс. Енді қараңыз. Инженер. Инженер бізде Гүлназға кетті, онда ол Райхан инженер емес, Сымбат инженер емес. Бұларға минус қойып тастаймыз. Сонда енді не қалды? Райхан инженер емес болса, ақын емес болса, дәрігер емес болса, оған былай да былай не қалып тұр? Тігінші қалып тұр. Ал Сымбат кім емес? Мына жерге минус бос қалды. Сонда біз кім ақын, кім инженер, кім дәрігер? Енді табу оңай. Кім ақын? Соның жауабын жасайық. Ақын кім ақын болды? Ақын бізде Назерке. Назерке, иә? Кім инженер? Инженерге қараймыз. Гүлназ, иә? Гүлназ. Гүлназ инженер болды. Кім дәрігер? Дәрігер кім? Сымбат. Иә? Так, бізде сұралмайған кім? Ақын инженер сұралды. Тігінші Райхан. Райханға тігінші деп жазылайын. Сұрамаған, бірақ сонда да жазып қойын. Ертең бізде 11-де математикалық сауаттылықта осы типтес есептер жиі кездеседі. Көлемі 64 сантиметр кубтың қыры неше сантиметр? Көлемі 64 сантиметр кубтың қыры, бізде кубтың қыры білеміз А куб тең 64. Осындай болса, онда А неге тең, иә, қыры. Оның қырын қалай табамыз? Мынау қай санның 4 3 дәрежесі 64. Ол 4-тің 3 дәрежесі. Яғни бізде А 4-ке тең. Екінші есепке кеттік. Әр қайсының көлемі 1 сантиметр кубке тең. 27 кіші кубтардан үлкен куб дайындалды. Үлкен кубтың бір жағының ауданы неше квадрат сантиметр? 27 куб бұнда үлкен куб дайындалды. Онда бұл қалай болады? 27 в тең 27. Ал бұл кубтың көлемі а куб тең 27 деген сөз. Онда бізде а неге тең? 3-ке тең. 3-тің 3 дәрежесі 27. 3 сантиметрге тең. Иә, ал бізге 1 сантиметр еді бастапқыда, сонда бұл үлкен кубтың бір жағының ауданы неге тең? С тең а квадрат. Бұл А-ның квадраты 3-тің квадраты. Сонда бізде 9 сантиметр квадрат. Келесі есепке кеттік. Бірінші есеп 30000 тең. Такс. 30000 тең қалай болады? Бұл 3 көбейтілген 10000 деген сөз, иә? Бұны қалай жазамыз? 3 көбейтілген 10000. 3 көбейтілген 10000. 10000 бұл қанша ноль бар, сонша дәреже дегенді білдіреді. Онда бұл 4 дәреже. Мұнда да 64 көбейтілген қанша ноль бар, сонша дәреже. 10000 5 дәрежесі. Мұнда 15 көбейтілген қанша ноль бар? 6 7 ноль бар, ол 7 дәрежесі. Мұнда да 6 ноль бар, онда ол 6 дәрежесі, иә? Келесі есепке кеттік. Кеттік, иә? Мына сандарын разрядтық қосылғыштарға жіктеп, ондағы разрядтық бірліктерді негізі 10 саны болатын дәреже түрінде жазыңдар дейді. Мысалы қараңыз. 2375-ті 2 көбейтілген 1000. 3-ті 3 көбейту 100. Одан 70-ті 7 көбейту 10. 5 бірлік өзі ғана, иә? Осыны қараңыз. 1000-ді 10-ның 3 дәрежесі түрінде. 100-ді 10-ның 2 дәрежесі түрінде. 10 өз күйінде, қалғандар өз күйінде.
Яғни 10-нан жоғары 100, 1000, 10000 дегендер дәреже түрінде жазылып, қалғаны сол күйінде қалады екен. Ендеше кеттік мен мына ішінде ең үлкен біреуін осы сияқты жазып көрсетейін, немесе осы үлгіден түсініңіз де мүмкін. Мен біреуін сіздерге көрсетейін, 37561 тең 37000, иә. Бұл қалай болады? 37000 ол 3 көбейтілген қанша? 10000 қосылған 7 көбейтілген 1000 қосылған 5 көбейтілген 100 қосылған 6 көбейту 10 қосылған 1 тең қанша болады? 3 көбейтілген, мына жақты жалғастыра салайын, 3 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі қосылған 7 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі қосылған 5 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі қосылған 6 көбейтілген 10 плюс 1 бітті. Осылай қалады. Келесі есепке кеттік. Қалғанын осыған қарап шығарыңыз, иә. Жұлдызшаның орнына теңдік тура болатындай цифрларды қойыңдар дейді. Мысалы, бірінші есепке қарайықшы. Мында бір жұлдызшаның орнына бір санды қойып, квадраттасақ, мында жұлдызша, жұлдызша және 9 шыққан. Енді біз мында бір санды қойсақ, ол квадратталады, иә. Мында біз қандай цифрларды қоямыз? Мысалы, бірінші 0-ды қоя аламыз. Онда 10-ның квадраты болса, ол 100 болар еді. 11-дің квадраты болса, ол 121 болар еді. Енді қараңызшы. 12-ні қойсақ, ол енді қараңыз, соңғы саны, иә. 11-дің квадраты деген 11 көбейту 11 деген сөз ғой. 1 көбейту 1. Иә. Мында жақта да 11, 11, 11. Мына соңғы саны мында түседі, иә. Бұнда басқа ештеңе қосылмайды, сонда алғашқы бірлердің көбейтінсе, ол ең соңына түседі. Қарасаңыз, келесіні қараңыз. 12 көбейту 12. Мында 12-ні 2-ге көбейтсек 4. 1-2-міз 2, мына жаққа 12 түседі. Көрдіңіз, 4, 4, 100. Мына екеуінің ең соңғы сандардың көбейтіндісі, ол 4 өзі бірден түседі. Сонда бізде қай сандарды көбейткенде, қай соңғы цифрларды көбейткенде 9 шығады. Бізде 13-те 3 пен 3 9 шығады, иә. Және 7-де 17. Сонда теңдік тура болатындай цифрларды қойыңдар. Мында біз сонда қоя аламыз 13-ті. 13-тің квадраты 169. Және 17-ні қоя аламыз. 17-нің квадраты 289. 289. Иә. Келесі есепті қарайық. Екінші есеп. Екінші есеп. 3. Мында жұлдызша тұр. Оның квадраты тең 1. Жұлдызша, жұлдызша 5. Енді біз айттық жаңа, мында қойған сан мен сол санның өзіне өзін көбейткен кезде бізде қандай санда 5 шығады? Соңғы саны ол 5 қойсақ. Яғни 35-тің квадраты бізде 1225. Иә. Осы соңғы санға қарап анықтай береміз. 5 бос орын квадрат тең жұлдызша 8, жұлдызша 9 дейді. Мында соңғы саны 9 шығып отыр. Мында қандай сан керек болады бізге? Жаңа мынау сияқты 53 керек болуы мүмкін. 53 керек болуы мүмкін, немесе 57 керек болуы мүмкін, иә. Онда біз қайсысын аламыз? Енді ол үшін тексеріп көреміз. 50, мында 8, екінші цифры 8 болатындай. 57 көбейту 57, немесе 53 көбейту 53. Яғни екінші цифрасы 9 шығу, 8 шығу керек. Жарайды, 9, 5 үшін 15, 53 пен 5-ті көбейтсек 265, 9, 5-ке 5-ті қоссақ 0, 1 ойда, 6, 7, ойдағымен 8, 2809. Сонда мынау кеп тұр, иә.
2809. Мынаны тексерсеңіздер де болады. 4-ші есеп. 4 бос орын. Мында квадраты тең 2 бос орын 6 жұлдызша. Қайсысын қойған тиімді? Соңы 6 шығатын бізге мында қандай цифрлар керек мында? 1-ді қойсақ 1 мен 1 1, 2 қойсақ 2 мен 2-ні көбейтсек 4, 5-ті қойсақ 5 пен 5 25, 6-ны қойсақ 6 мен 6 36. Одан кейін 4-ті қойсақ, кешірім сұраймын, 4 пен 4-ті қойсақ бұдан да 6. Онда біз онда тексереміз 44 көбейту 44 деп. Және 46 көбейтілген 46 деп тексеріп көреміз. Қайсысы келеді? Сонда және бізде бірінші цифрасы 2 болу керек. Бізге қайсысы жақын? Мынау жақындау көреге. 44 пен 44-ті көбейтсек қанша болады екен? 4 44-ті 4-ке көбейтсек, так, мында 6 1 ойда 4 4 16 176. Мында да 176, бірақ бір цифр секіртем. 6 мына 7 мен қанша? 6 7 13, 1 ойда 7 1 8 ойдағы мен 9 1936. Мынау кемеде, 46 ендеше келу керек. Так, мында сия ма, сиймай ма? Мында жазайын, я, үлкен 46. Көбейтілген 46. 6, 6, 6, 3 ойда, 4, 36, я, 6, 6, 6, 6, 6, 3 ойда. 4, 6, 24, ойда 3 пен 276. 46-ны 4-ке көбейтсем, 6, 4, қанша? 24, ойда 2, 4, 4, 16, 1184, я. Мында 6 түсет, 7, 4, 11, 1 ойда 2, 8, 0, 1 ойда ойдағы 1 мен мында 2. Мында 2116 екен мұны. Мында қанша түсті? 46. Келесі 5-ші есепті, 6-ші есепті басын бастап берейін, өздеріңіз тексересіздер. 6 бос орын квадрат тең бос орын бос орын 44. Мында 1. 1-ді қойсақ, 1 мен 1, 1 шығу керек соңғысын. 2 мен 2, 4 шығама. Сонда мында 62 мен тексересіз. Тағы бар ма? 3 пен 3, 9. 4 пен 4, 16. 5 пен 5, 25. 6 мен 6, 36. 7 мен 7, 49. 8 пен 8-ді келу мүмкін. 68 пен 68-ді тексеріп көріңіз. Соңғы. Одан кейін бұларды көбейткен кезде соңы 44-ке қайсы аяқталады, соны мында қоясыздар. Түсінікті? 6-шы есепті де көрсете салайық. Иә. 5 6-шы есеп мында кетсін. 6-шы есепте соңғы саны мында 6 қараймыз. Және көбейтіп болған кезде алды қайсында 5 шығады, соны таңдаймыз, иә? Мыналарды көрдіңіз жаңа. Соңғы саны 6 шығатын бізде қандай-қандай сандар бар? 6-шы есепте 74 пен 74-ті тексеріп көріңіз. Ең алдыңғы саны 5 шығу керек, ең соңғы саны 6 шығу керек. Бізде 6 шығып тұр енді. 5 шыққанын тексереміз. Одан кейін бізде 76-ны тексеріп көріңіздер осылай. Қайсысынан мына шарт орындалады, сол мына жауапқа жазылады. Келесі есепке кеттік. Мұнда өрнектің мәнін табыңдар дейді. Мұндағы А тең 7, Б тең 5. Е? Яғни А-ның орнына 7-ні, Б-ның орнына 5-ті қойып, өрнектердің мәнін тауып шығамыз. Мұнда 7 қосылған 5-тің квадраты. Ол 12-нің квадраты, ол бізде 144. Екінші есепте А қосылған Б, ол 7 қосылған 5, көбейтілген 7 азайтылған 5. 12 мен 2-ні көбейтсек бізде 24. Үшінші есепке кеттік. Үшінші есеп 7-ден 5-ті азайтып квадратта дейді. Ол бізде 4-ке тең. Төртінші есепке кетсек. А квадрат плюс 2АБ плюс Б квадрат. А квадрат дегеніміз бізде 7-нің квадраты, ол 49. 2 көбейтілген АБ дегеніміз А 7, Б 35 5 болса ол 35. 37 қойын, 35, е? Қосылған B-ның квадраты деген, ол 5-тің квадраты 25. Енді есептейік.
49 29 70 70-ге 25 қоссақ қанша? 95 90-ға 40 қоссақ 130 144 иә. 5-есеп a квадрат минус b квадрат дейді. A квадрат дегеніміз 49, яғни 7-нің квадраты, b-ның квадраты деген 5-тің квадраты. 49-дан 25-ті азайтсақ бізде 24, иә. 6-есеп a квадрат плюс b квадрат минус 2ab дейді. A квадратымыз бізде 49 қосылған b квадратымыз 25 азайтылған 2ab. Азайтылған 2ab. A мен b-ны көбейт 35. 2ab деген осы міне, иә. 2 көбейтілген 7 көбейтілген 5 деген сөз. Қайдан шықты ағай деп жүрмеңіздер. 70. Мынаған 70 шығады, иә. Сонда 49-ға 25-ті қоссақ, так, 60, 74, 74-тен 70-ті алсақ 4. Енді бізге тең өрнектерді теңдік белгісімен жазыңдар дейді. Қайсысымен қайсысы тең, иә? Мен астына жеке жазсайын. 1-мен, мысалы, бізден 1-ден 144 шықты бірінші есептен. Осыларды сіздер кәдімгі толықтырып жазыңыздар, иә. 1-мен бізде 4 тең болды, 4-ші есептер, иә. Мында өрнек так, екіншісінде 24 шықты. Ол 24 тағы қайсынан шықты бізде? 5-пен шықты. Яғни 2 мен 5. Мына екеуін теңестіріп жазасыздар. Сөйтіп бізде теңестіріп өрнектерді жазып шығыңыз. Ол сізге қалсын. Мында бізде қарайық, иә? Қабырғасы 4 см және 3 см квадраттар, ауданы 1 см квадраттарға теңдей бөлініп, одан бір үлкен квадрат құрастырылды. Құрастырылған квадраттың периметрін табыңдар дейді. Ә? Енді оны қарастырайық. Такс. Мына үлкендігі қанша дедік? 4 см. Яғни үлкен квадратымыз 4 см, мынауымыз 5 см. Енді бұлар ауданы 1 см квадраттарға бөлінді. Онда біз бұлардың ауданын тауып алайық. Мынау 4-тің квадраты қанша? 16. Мынау 5-тің квадраты қанша? Ай, 3-тің квадраты. Шегін, кешірім сұраймын. 3-тің квадраты бұл 9, иә? Енді осы екеуі квадраттарға бөлінді де, одан бір үлкен квадрат, яғни мыналар ұсақ квадраттарға бөлінсе, әр қайсысы бір-бірден, яғни бұл не істеймін, 16 мен 9-ды қосып 25. Бұл яғни осы үлкен квадрат. Бұның қабырғасы қанша болады? 25-тікі. Мынан ауданы 25 см квадрат болса, бұл қабырғасы қанша? 5-ке тең. Яғни S тең A квадрат тең 25 болса, бұдан A неге тең? 5 см-ге тең. А бізден осының периметрін сұрап отыр. Бұл B тең 4 көбейтілген A, яғни 4 көбейтілген 5 тең 20 см. Бізге осының периметрін табыңдар деп отыр. А мынаны қалай таптық? S тең A квадрат тең 4-тің квадраты тең 16. Мынаны қалай таптық? S тең A квадрат 3-тің квадраты тең 9 екен таптық. Жалпы шығару жолы осы. Иә, келесі есепке кеттік. Есеп теңдер дейді. 2-нің 4 дәрежесі көбейтілген 3-тің 3 дәрежесі бөлінген 54 қосылған 7-нің квадраты бөлінген 3 алынған 4-тің квадраты дейді. Бірінші есепті қарастырайық, иә. 2-нің 4 дәрежесін бірден есептеп жазайын. Сіздер енді иә. Немесе бұны ашып жеке қалай жазсақ болады? Барынша оңайландырып, иә. Сіздер шасуларыңыз мүмкін. Мен жеке-жеке жазып көрсетейін сіздерге, иә. Мынаны бірінші нөмірлеп алыңыз. Қайсысын бірінші жасайсыз? Мынау бірінші. Мынау екінші. Одан кейін үшінші, мынау төртінші, мынау 5-ші мына квадрат, 6-ші нау, да? Одан 7-ші бөлу, одан 8-ші 2 дәреже, мынау 9-ші мынау. Осылай жеке-жеке жасаңыз. Иә, 2-нің 4 дәрежесі бізде 2-нің 4 дәрежесі өзіне өзін 2 көбейтілсе қанша? 4 рет көбейтілсе 16. 2-ші амалға кеттік. 2-ші амал 3-тің 3 дәрежесі. Ол бізде 27. 3-ші амал 16 көбейту
16 көбейту 27. 16'ını 27'ye көбейтсек қанша, е? Оны бірден 54'ке осылай шығарайық, е? 16'ını 27'ге көбейтейік қанша? 76, 42, 2 түсет, 4 ойда, 1 жетім, 7 ойдағымен 11. Мынау 32, е? 16'ını 2'ге көбейтсек. 2, 3, 432. Мынадан 432 шықты. 4-ші амал 432-ні 54-ке не істейміз? Бөлеміз. 54-ке бөлсек, бұнда шығады 8, е? Үйткеніз, 50-ді 8-ге өтсем 400, 4-ді 8-ге өтсем 32. Яғни шығып тұр, е? Енді бізде не? 5-ші амал бар. 5-ші амал 7-нің квадраты деп тұр. 7-нің квадраты бізде 49. 6-ші амал жаңағы 8 бен 49-ды қосу. 8-ге 49-ды қоссақ, бізде 57. 7-ші амал 57-ні 3-ке бөлеміз, е? Одан 19 шығады менде. 8-ші амал 4-тің 2 дәрежесі 16. 9-ші амал жаңағы 19-дан 16-ны азайтамыз, тең 3. Иә? Қазірнаның амалдарының ретін осылай орналастырып жазып беремін, сол бойынша осылай шығарыңыз. Енді осылай көп қалың боп есептер қалың боп кездескен кезде осылай бірінші амал, екінші амал ретімен арифметикалық амалдарды ретімен орындап шықсаңыз осылай оңай болады. Мына есепте бірінші есептен 3 шықты, е, жауап. 3. Мынадан екінші есептен 2 шығады, үшінші есептен 8 шығады, төртінші есептен 7 шығу керек тұр шығып. Қазір амалдарды ретін жазып берейін. 2-нің 5 дәрежесін жақшаның ішінде тұр, және дәреже ол бізде бірінші орындалады. Екінші жақшаның ішіндегі қосу, жақшаның сыртында 3, төртінші орындалады, төртінші 5-тің 2 дәрежесін орындайсыз, 5-ші 3-тің 3 дәрежесін орындайсыз. Одан кейін 6-ші мынан көбейтесіз, 7-ші бөлесіз, ол шыққандарды мына жақ шыққаннан азайтасыз, ол 8-ші амал. Келесі 3-ші есепте 5-тің 3 дәрежесін 1-ші орындайсыз, 6-ның 2-ші дәрежесін 2-ші орындайсыз, 3-тің 3 дәрежесін 3-ші орындайсыз, мына көбейтуді 4-ші орындайсыз, мынаны дәрежені 5-ші орындайсыз, бөлуді 6-ші орындайсыз, 7-ші азайту, 7-ші азайту, 8-ші мынаны орындайсыз, 9-ші мынаны азайту орындалады. Келесі бізде 2-нің 5 дәрежесі 1-ші орындалады, 7-нің 2-ші дәрежесі 2-ші орындалады. 7-нің 2-ші дәрежесі 2-ші орындалады. Так. 3-ші көбейту орындалады, 4-ші бөлу орындалады, 5-ші квадрат орындалады, 6-ші азайту орындалады, одан кейін 7-ші азайту орындалады, иә. Осы амалдарды орындап шықсаңыз, мына жауаптар ретімен шығу керек. Осылай шығарыңыз. Келесі есепке кеттік. Жалпы осымен видео сабағым аяқталды. Көріңіздер, үйреніңіз, түсінбеген есебіңіз, түсінбей атсаңыз қайталап көріңіз. Бір төрт рет қайталап көргеннен кейін түсінбесеңіз, онда маған келіңіз, түсіндіреміз. Келесі, бірінші жолы осы видеомен шығарсаңыз, екіншісін осы видеосыз шығарып көріңіз. Рахмет.